Глова, Вольт, Яндекс, Чоко, ассалам алейкум, жігіттер, бүгінгі шолу сендерге арналады. Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Сходу лайкты пытырлап жіберейік. Бүгінгі шолу мопедке. Жылдары мегаполисте электросамокат, мопед дегендер қаптап кетті. Біраз жылдан соң оңтүстік шығыс Азиядағы Таиланд, Вьетнам мен теңесетін сияқтымыз ғой. Қорқатын ештеңесі жоқ. Мопед трендке айналған сайын трафик жүктемесі азайып, кептеліс сирейді. Көпке топырақ шашпайым жиге, бірақ мойындай. Қазірше мопедистердің жүргізушілік мәдениеті төмен. Тротуармен жүреді, қарсы жолға шығады, тұтас сызықты елемей бұрыла салады. Бұның бәрі жол ережесін білмеуден немесе елемеуден туындайды. Меніңше жол жүру ережесі мен көшеде жүру этикетін бала бақшадан бастап үйрету керек. Бұл әрекет қанша адамның өмірін сақтап, мәдениетті арттырады. Сонымен скутерист үшін басты ережелер тағы бір қайталассақ. Мопедшінің солға бұрылуына, автомобильге арналған үлкен жолда кері айналуына және басқа мопедті сүйреуіне тыйым салынған. Мұндай ереже бұзушылық үшін 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалауы мүмкін. Run. Қуалап жетіп алса, бірақ полициядан қашудың қажет жоқ. Опа, өте қауіпті. Жігіттер, қалада жүргенде байқаңдаршы, мына автобус жолағымен жүріп баратқан кезде сол жақ қасындағы қатардағы машина аяқ асты оңға бұрылуы мүмкін. Тежеуіш мықты болуы керек. Күе болу жұлдыздар жымың дастан. Жүгірмек мототек ұсынған көп мопедтің арасындағы үш негізгі туралы айта кетейін. Ана шеткі флагмандық модельге жеке шолу жасайым, әзірше жалпылама ақпарат. Мына екеуі 150 кубтық GNU компаниясының өнімі, модельдің атауы Лия. Біреуі туризмге, екіншісі оффроудқа стилизацияланған, ал мынау ретро стилінде. Бұның ерекшелігі күндізгі жарық шамы осындай LED түрінде және жарық шамы диодты. Үшеуінде де 4 тактылы заманауи инжекторлы қозғалтқыш орнатылған. Бір ерекшелігі мына 125-тікте 6 аттың күші бар, ал мына екеуінде 7 жылқыдан. GNU Lia-ның мына оффроудтық нұсқасына мән берейік. Тұтынушылар қосарлы шамды көріп, бумер деп атап кетті модельді, бірақ мен минион деп атаушы едім. Қараңыздар, мынау конструкцияны типа күшейтетін темір, аяқтаймау үшін фактуралы пластик орнатылған, артқы брызговегі агрессивті стилде орындалған, қосымша мынандай қорғауыштары бар және қосарлы стоп сигнал. Ал мынау үшеуінің арасындағы ең арзан нұсқасы стандартты база, Vespa стиль және мопед әлде қайда жеңілірек. Еліміздің заңнамасы бойынша қозғалтқыш көлемі 50 кубтан асатын кез келген транспортты құрал тіркеуге алынып, мемлекеттік нөмір тағуы тиіс. Ал жүргізушісінің куәлігі А1 санатына сай болуы керек. Бір жағынан дұрыс, сен жаңа мопед сатып алсаң, оны біреу ұрлап кетсе, дәлелдей алмайсың ғой сен кекен. Ал тіркеуі болса, мемлекеттік нөмірі болса, оңай тауып аласың. Иә, жігіттер, бұл әлемдегі ең сапалы мопед деп айта алмаймын, бірақ Глова, Яндекс, Чоко, Вольтта істейтін жігіттер үшін оптималды вариант. Колеса кезіп, мобиль қосымшасын ашып, ескі Honda, Suzuki немесе Yamaha қарасаң, мықты жағдайда 400-450 мың теңге тұрады. Ал мынаның жаңасын алсаң, 125 кубтығы 490 мың теңге, мынау сияқты 150-лігі 560 мың, зато гарантиясы бар. 150-лік GNU-дің смарт кілтінде штаттық сигнализацияның батырмасы бар екен. Базар жоқ, қазір экстерьер мен интерьерін зерттейміз. Орталық консольдің жоғарғы жағында жылдамдықты санмен көрсететін толықтай электронды саймандар панелі. Рөлдің сол жағында тұманға қарсы шамның батырмасы, бұрғыш шамдардың тетігі, бипка. Оң жақта габарит пен диодты шамның тетігі. Оталдыру үшін тіреуіш аяғын жылжытып, тежеуішті ұстап тұрып, пуш старт батырмасын басамыз. Мопедке өмірінде екінші рет міну ұнақ қалды. Еркіндік сезесің. Доставкада істейтін жігіттер үшін жұмыстан кейін қалаға шығып бүйтіп қайтып баратқанда ләззат алатын шығарсыңдар.
Айта кетейін, біздің елде қолданыстағы мопедтердің 80%-дан астамы карбюраторлы. Бұл ескі заманский мотор. Мінекей жүгірмек мототех, үлестіргіш бір кубар бар инжекторлы скутер сатумен айналысады. Оның артықшылығы не? Бензин форсунка арқылы цилиндрге құйылғандықтан система ұзақ өмір сүреді. Мопедтің гарантиясы 10 000 шақырым. Бөліп төлеуге, яғни рассрочка алуға мүмкіндік бар. Жүгірмек мототехке хабарлас, досым Олжас Оқастан десең 5% жеңілдік. Салон зерттеу жалғастырамыз. Мобильді қосымша арқылы телефонмен жұмыс істейтін жігіттер үшін пайдалы нәрсе. USB порт. Яғни смартфонды үнемі қуаттауға, қоюға болады. Жүк салғыш мынаның астында. Ашу үшін кілтті солға бір рет бұрамыз. Көлемі 7-7,5 литр шамасында. Ішінде не бар? Штаттық инструменттер. Жанында бензобак. Сыйымдылығы 6 литр. Ал сұйық отын тұтынуы 3 литр шамасында, яғни толық бак 2-3 шақырымға жетеді. Алдында, артында амортизаторлар, алдыңғы тежеуші дискілі, артқысы барабан, артта отыратын жолаушыға аяқ қоюға арналған мынандай табалдырық жасалыпты. 10 дюймдық жеңіл стильді дискілер. Жүріс кезінде байқағаным, аспасы жұмсақ екен. Биік профильді дөңгелекті қосымша комфортты қамтамасыз етеді. Базасы ұзын болғандықтан аяққа орын көп, тіпті Glovo мен Volt-тың дорбасы сияды. Бірақ олай тамақты тасымалдауға кеңес бермейм. Болашақта жүгірмек мототех мына жерде дорбаны орналастыруға мүмкіндік беретін бөлек алаңқай ойластырады. Мопедтердің тусасына кіріп кеттің. Бір сөзбен, скутер сатып алсаң, достар табуың мүмкін. Немесе, махаббатыңды. Шолу осындай болды. Арнақ жазып, лайк басыңыздар, келесі де көріскенше аман сау болайық. Жұрттар мен доставщик деп ойлайтын шығар, бірақ мен өзімді байкер сияқты сезінем. Жеке кеттік, бас-бас жіберейік.